11 қаңтардан бастап қылмыстық кодекске өзгертулер енгізіліп, жазаның бірнеше түрі қатаңдатылады. Заңдағы жаңашылдықтар педофилдік азғындық қылу, браконьерлік және мас күйінде автокөлік жүргізу мен синтетикалық есірткілерді таратуға қатысты болмақ. Толығырақ тілшілер қатады. Енді адам зорлаған үшін 5 жылдан 8 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қолданылады. Қосымша жағдайларға байланысты 9-12 жылға дейін жетуі мүмкін. Педофилияға барған жандар 20 жылға не болмаса өмір бойына темір торға қамалу жазасына кесілмек. Енді мұндай қылмыстарды жасыруда ауыр қылмыс болып саналып, 6 жыл бостандықтан айыру жазасы кесілмек. Переводит категорию изнасилования. Енді адам зорлау аса ауыр қылмысқа жатқызылады. Енді қылмыске зәбірленушімен келісімге келсе де жазадан құтылмайды. Себебі біздің елімізде аса ауыр қылмыстар жасалған кезде тараптардың татуласуы қарастырылмаған. Заңсыз аң аулаған үшін 8 миллион айыппұл немесе 3 жыл бас бостандығынан айырып, мүлкін тәркілеу жазасы қолданылады. Табиғатқа аса ірі көлемде зақым келтірген уақытта айыппұлдың көлемі 16 миллион теңгеге, ал түрмеге тоғыту 6 жылдан 10 жылға дейін артады. Егер қорықшыға шабуыл жасалса, 7-12 жыл жануарларды қорғайтын маман браконьерлердің қолынан қаза тапса, 15-20 жыл немесе өмір бойға бас бостандығынан айыру жазасына кесіледі. Сонымен қатар, биылдан бастап синтетикалық есірткі түрлерін сауда лауда ауыр қылмыстың қатарына енбек. Сол себепті де адамдарды улап пайда тапқан жандар 10 жылдан 15 жылға дейін уақыттарын темір тордың артында өткізулері мүмкін. Сонымен қатар есірткі тасымалдайтын курьерлер мен спайсты жарнамалаған жандар да 3 жыл уақыттарын түзету мекемесінде өткізеді. Сондай-ақ үйлердің немесе көліктің есігін бұзып кіріп, ұрлық жасауда ауыр қылмыс. Ол үшін 7 жыл белгіленген. Мал ұрлаудың да жазасы қатаңдатылмақ. Мұнда 8 миллион теңге айыппұл немесе 5 жыл бір адам бұл қылмысты бірнеше мәрте қайталаса, не болмаса топтасып жасаса 10 жыл, аса ірі көлемде мал ұрланса 12 жыл жаза қолданылады. Мұнда да тараптардың татуласуы жазаны жеңілдетпейді. Впервые водителям, находящимся в состоянии опьянения, увеличен срок. Енді мас күйінде көлікті басқарған жандардың жүргізуші куәлігінің айыру мерзімін уақытта ұзартылмақ. Бұрын 3 жыл болса, енді 7 жыл болады. Сонымен қоса 15 күндік әкімшілік қамау да қарастырылған. Сонымен қатар мас күйінде көлікпен жол көлік оқиғасын жасаған адамның құжаты бұрын 6 жылға тәркіленетін еді. Енді ол да 7 жылға көбейтіліп, 20 күнге қамалатын болады. Өздеріңіз байқағандай, бұл салада да заң күшейтілді. Егер мас күйінде көлік жүргізген адам себепші болған жол көлік оқиғасында зардап шеккен адамдар болса, онда бұл қылмыстық іске айналады. Онда 10 жылға жүргізуші куәлігін тәркіленіп, 1 жылдан 10 жылға дейін түрмеге қамалмақ және зардап шеккендерге келген зақымға байланысты 5 миллион теңгеге дейін айыппұл салынады. Егер адам қайтыс болса, өмір бақиға көлік жүргізу құқығынан айырып, түрмеге қамалады. Сондай-ақ медициналық тексерістен өтуден бас тартса, 15 тәулікке қамалып, 3 жылдан 8 жылға жүргізуші куәлігі тәркіленеді және Қазақстанға кірген шетел азаматтарына 30 күнге тіркеу ережесі де алынып тасталды. Енді Қазақстанның шекарасынан өткен шетел азаматы 30 күн тіркеусіз жүре алады. Дегенмен оларды қарсы алған тарап немесе туыстары 3 жұмыс күннің ішінде ішкі істер қызметіне шетел азаматы келген турасында ақпар берулері шарт. Шетел азаматтары тұрақтаған қонақ үйлер, хостелдер, ақпаратты көші-қон визалық порталы немесе азаматтарға арналған үкімет порталы арқылы жеткізе алады. Егер шетел азаматы 30 күннен артық жүріп рұқсат алмаса, ол айыппұл төлеп елден шығарылады. Аян Алматлы, Ирина Нинашева, Равиль Валиев, 5 жарна.